Денистің жалпы армандары да көп еді. Соның бірі кино түсіру. Белгілі кинорежиссер, продюсер Тимур Бекмамбетов Денистеннің орындалмай қалған арманын жалғастыруға сөз берді. Тіпті марқұм кино желісінде жазып кеткен көрінеді. Я не являюсь ни филмейкером, ни сценаристом, вообще не имею отношения к кино. На самом деле я спортсмен, я занимаюсь фигурным катанием, я выиграл на Олимпийских играх в Сочи бронзовую медаль. И я выступил вербально. Денис. Screen Life форматында түсірілген фильмнен кино әлеміне қадам баспақ болған фильмнің атауы «Мылқау махаббат». Туынды құлағы естімейтін бойжеткенмен «Мылқау жігіттің қарым-қатынасына» арналған. Спортшы бұл идеясымен белгілі кинорежиссер Тимур Бекмамбетовпен бөлісіпті. Денистің қазасынан кейін Бекмамбетов фильмді аяқсыз қалдырмауға уәде берген.